Мұнай өндіру көлемін бір жылда 15 миллион тоннаға дейін арттыруға мүмкіндік бар. Ол үшін қашаған кен орнын толық игеру керек. Бүгін президент Атырау облысының әлеуметтік экономикалық даму мәселелері жөнінде онлайн жиын өткізіп, жауаптыларға тапсырма берді. Сосын өңірдегі өзге де өзекті мәселелерді көтеріп, оларды тез арада шешуді тапсырды. Мұнайлы аймақ болса да, ахуалы мәз емес. Өңірдегі өнеркәсіп, тұрғын үй құрылысы, шағын және орта бизнес өндіретін өнім кеміп кеткен. Президент жиында кем-кетіктің бәрін тізіп, оны түзету міндеттерін атады. Алдымен мұнай-газ өнеркәсібін дамытуға жет. Үкімет өңір әкімдігімен бірлесіп, ірі мұнай-газ жобаларын уақытылы жүзеге асыруды бақылауға алуға тиіс. Сондай-ақ, қашаған кен орны толық игерілуге тиіс. Сол арқылы бір жылда өндірілетін мұнай көлемін 15 миллион тоннаға артыруға болады.